мынандай туфли болатын еді бір Джеки Чан киносында мынандай киіп біреу көтінен тебетін еді ғой, білесіңдер ма? Сондай ғой, короче, японский ма китайский ма сондай бірдеңке, по-моему. Морғы мынау ше, ана ертегіде болатын еді ғой. Содан ондайға жетеді балған бастары. Ана китайский емес, кәдімгі оригиналдар ғой. Мыналар примерно 5 мыңнан тұрады. Мынандай 500 теңге примерно ше. Сондай бағалары. Мынау кім? Экскаватор, бульдозер, Аллаху акбар деген айтатындар бәрі осыны салып жүреді ғой. Сонда, короче, кеттім ғой дальше. Ортоқпа. Мынандай телевизор бар екен. Прикинь. Баяғыда ауылда мынаның арасына лапшаны салып жүреді да примерно ше. Спагетти болып шыға келеді ғой. Құймақ құяды да, вафли болып шыға келеді. Ауылда туған күнге тойға дайындалатын кезде осылармен алысып жатады ғой. Мына қанша аған ол? Мына қанша екен? 10 мыңға беремін. 10 мыңға беремін дейді. Екен 10 мыңға беремін дейді. Астын как положено қатайтып алады да. Кетеді ғой. Мынау да мощный екен, е? Мынашы, может, қазіргі заманға аса қызық көрмейтін шығар, примерно ше. Бірақ мыналар қазіргіден қарағанда көп шыдап береді, мыналар ше. Мынада качество деген, короче. Өзі качество не екен білмеген, просто тек қана качествоны істей берген ғой мынау заманда ше. Мынау қанша тұр екен, ағадан айтып жүресіз ғой бағаларын? Мынау 12 мың. Мынау ше? 10 мың. 10 мың, мынау 12 мың, мынау 10 мың екен. Мынау стоящий екен. Мынау стоящий екен, прикинь. Мынау детский екен. Бір аласын тұрады ғой ше. 12 мың жақсы ана бағасы. Тура бағанағыдай бағана 150 мың деп тұр мынаны, е? Мынаны бағын деп тұрған. Мынау ше ерекше екен. Бәрін бағаларын сұрап шығамыз қазір. Мынау ше формасы необычный екен, е? Необычный емес, просто дерзкий ма деймін формасы, е? Қанша екен мынау? 180 мыңға болады. 180 мынау ше? Ол 80 мыңға болады. 80 мың? 80 мың? 80 мыңға беремін дейді. Мынау 180 екен. Мынаған сынғансың ғой. Мына дескі екен. Мынанда майтфон бар екен. Пластинка ғой, пластина деп айтады ма? Қалай айтады? Как это называется? Пластина, да? Хитачи дейді. Мына видиконь, по-моему, е? Мына советский. Ең бірінші шыққан видиктардың бірі ғой мынау. Ең бірінші шыққан нелер ғой мынау ше. Мәнан қара. Мына қалай істеді? Батарейкімен істеді ғой. Батарейкімен істеді екен. Ең бірінші шыққан советский пультовый ойыншықтар ғой мынау ше. Түрін көрсетейін ба? Крыша тарга екен еще. Қанша тұр екен, брата? 30 мың. 30 мың? 25 кило. 25 тысяч предлагают. Просят. Мынаны қара бағасы жоқ мынау ше. Баяғыда біздің кезімізде мен лично өзім 92 мен ше. Бірақ бала кезде мынандай ойыншықтар арман болатын. Түрін көрші, түрі вообще детский ма деймін ғой. Мынау қанша екен? 20 мың. 20 мыңға беремін дейді. Содан размері. Не здесін бәрін тоғасын, просто асықпай қара көрші, кіріп ап, асықпай қара көріп қой. Так не керек, бәрі бар ғой. 47 жылға патефон. 47 жылға, 47 года. Қанша екен? 50 мың. 50 мың, 50 тысяч просят. Рабочий, в рабочем состоянии. 8 ғасырдың чашкасын көресің бе? Арабша сурет, Құран сурет жазылып жүр. Мықты өзіміз. Қайғы 18 ғасыр? 17-18 ғасыр ғой. Көрініп тұр ма? Арабша жазылған екен. Құран суресі ғой. Бұның бағасы қанша? 500 доллар. 500 доллар сұрайды екен. Ең қымбат осылар өзіміздің қазақи. Молданың әдісі ма сондай ғой. Мынаның историясы бар ғой, е? Үлкен самуран қанша екен? Электрический? Электрический 45-50 литр 250 мың деп тұр, 200 мыңға бере саламыз. 200 мың, 200 тысяч просят. Конечно, самуранда примерно 15-тен басталады ғой. 15-20 кете береді ғой. Мысалы, мыналар примерно 20-25-тен басталады мыналар ше. Кете береді, 30-35, 40-45 сондай.